Алау спорт кешенде коньки спортынан ел біріншілік өтуде. Бүгінде бірнеше қашықта чемпиондар анықталды. Мысалы, 1000 метрлікте Роман Креч жеңіске жетті. Күміс медаль Федор Мезенцевке бұйырды. Денис Кузин үшінші орын еленді. Әйелдер арасында Екатерина Айдова топ жарды, Татьяна Климчук екінші келді. Ең ұзақ қашықтық саналатын 10000 метрлікте Дмитрий Бабенконың бағы жанды. Жарыстарының алдына шыққан Дмитрий ешкімге дес берген жоқ. 5000 метрге жүгірген қыздар арасында Эльвира Халикова чемпионатында ұлттық біріншілік ертеңде жалғасады.